31 арна діни экстремизм мен терроризмге қарсы күресті насихаттауға бағытталған жаңа телехикая түсіріп жатыр. Сценарий авторларының айтуынша, 12 сағат сериалы жастардың бойындағы патриоттық сезімді нығайтып, отан сүйгіштікке тәрбиелейді. Әрі ел тыныштығын сақтау жолында басын қауіп-қатерге тіккен тәртіп сақшыларының қызметін кеңінен көрсетуді мақсат етіп отыр. Детектив жанрындағы телехикая 12 бөлімнен тұрады. Тал премьерасы қазан айының соңына жоспарланған. Давайте сделаем этот проект самым лучшим на 31-м канале. За доброту! Міне дәл осы киногерлерге ортақ жоралғы жасалған соң шығармашылық топ бір-біріне сәттілік тілеп түсірілімге кірісті. Жаңа жобаның атауы 12 сағат. Оның атауынан ақ негізгі оқиға жарты тәулік ішінде өрбейтінін аңғаруға болады. Авторлар көтеріп отырған проблемада ауқымды 12 бөлімнен тұратын криминалдық драмаға діни экстремизм мен терроризм тақырыбы арқау болып отыр. Идея была такова, что біз тақырыпты тереңнен зерттедік. Сала мамандарынан осындай қиын сәттерде келіссөздердің қалай жүргізілетінін сұрадық. Кепілдегі адамдарды аман алып қалу үшін не істеу қажет? Бәрін-бәрін зерделедік, кеңес алдық. Мейлінше шынайы болған қалаймыз. Ал сценарийді жазуға шамамен 2 айға жуық уақыт кетті. Яғни сценарий бойынша террористер ел астанасындағы ірі сауда орталықтарының бірін басып алып, бірнеше талап қояды. Соған сәйкес елге белгілі полковник келіссөз жүргізуге, ал бақ өкілдері процесті көрсетуге міндеттеледі. Алғашқы талап орындалғаннан кейін террористер бір тәулік ішінде заңсыз ақша айналымына қатысы бар қаржыгерлер мен саясаткерлерді жазалауды сұрайды. Бірақ бұл тек басы ғана, деді басты рөлдердің бірін сомдайтын танымал актер Олжас Тоғымбет. Құбылжу бар. Енді ең басты актердің басты мақсаты ол көрерменнің көңілінен шығу, дұрыс па? Және де бұл бір персонажбен бүкіл сұрақтарға жауап беру, бұл сол жағынан қиындау болып тұр да, актуалды сұрақ болғандықтан. Жауапкершілік көп, бұйырса жақсы жағынан шығады деген ойдамыз. Түсірілім жұмыстары 25 күнге созылады, деді туынды авторлары. Ал дайын өнім қазан айының соңында қалың көрерменге жол тартпақ. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.